Аманжол Кужурбаевтың 5 жасар баласы Алихан аутизммен туған. Білдіршін ашушаң тіл алмайды, сөйлемейді. Аманжол олын емдетемін деп талай мекеменің табалдырған тоздырған. Оның сөзінше мемлекеттік мекемелерден сапалы ем табу қиын. Ал жекеменшік орталықтардағы қызмет ақысын қалтасы көтермейді. Нервный срыв дейді ол бағана. Успокаивающий дәрілер жасып береді бағана, порошковый. Соны береміз, соны тынышталады да, бірақ ол қайтадан күшейе бастайды уже. Осы атыраудан берген бана жас береді ғой енді. Яғни мына дәріні бересің, мына дәріні бересің деп. Соны берген кезде ол тек басылады да, сосын қайтадан бастайды. Мына қанша мысалы футболкасын кигіземіз, футболкасын тістейді-тістейді жатады. Ана тісі уже нервысы. Сол енді берген дәрілерін бердік, басқа результат жоқ. Бізде сөзін ашығын айтсақ, расымен де ғой, неге Қазақстанның азаматтары шетелдің несіне көбірек жүгіреді? Маман жоқ, жетіспейді, сенбейді. Осы бар себеп. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Альмира Сабырғалиева Атырауда аутизммен туған балаларды емдейтін маман тапшы дегенге келіспейді. Ол кейінгі 10 жылда бірнеше оңалту орталығы ашылғанын айтады. Мен енді ойламаймын қазір, мүлдем ешқандай көмек көрсетілмей жатыр деп. Қазір жалпы 16 жұмыстары жолға қойылған және бірнеше жаңа 16 орталықтар ашылып отыр. Ата-аналар енді өзі құқы ғой, енді қай жаққа барамын, Ташкентке андамын да барамын деп ата-аналар әрине барып жатады. Бірақ та біздерде өзіңіз білесіз, соңғы 10 жылда ерекше балдарға көрсетіліп жатқан көмек облыс деңгейінде өте жоғары. Аманжол тамақ жеткізумен айналысатын компанияда оператор болып істейді. Оның табысы азық түлікпен баланың дәрі-дәрмегінен артылмайды. Отбасы пәтер жалдап тұрады. Екі баланың жайын естіген үй иесі пәтерде тегін тұрғызып жатыр. Келіншегім амал жоқтан тек баланың қасында болу үшін жұмысқа шыға алмай отыр. Аллаға шүкір, деніміз сау. Мен өзім енді бір айлықты жеткізе алмай отырмын. Сөзін ашығын айтайын сіздерге. Бағанағыдай өзім алатын официально айлығым 170 мың теңге. Мен мысалы пәтерді, мен әлі пәтерді де төлей алмай отырмын. Өзім айлығымды осын Алихан енді сбордан жиналмай атқасын, Алихан ұлыма лечениен үзбейін деп соған төлеп отырмын. Отбасы Алиханды емдетуге күш салып жүргенде 3 жасар кенже қызы Фаризаға гемангиома диагнозы қойылады. Мұрындағы ісіктен бала еркін демала алмайды. Оны алып тастамаса баланың өміріне қауіпті деп ескерткен. Атыраудағы дәрігерлер балаға ауыр дәрі тағайындап, оның жүрекке зияны барын айтқан. Үй іші күмәнді емнен бас тартып, қызын Астанадағы емханада қаратады. Онда да отаның сәтті өтеріне кепілдік бермеді дейді. Ісікке арнайы қанша балалар неге шетелге мұқтаж? Сол үшін бізге Қазақстанда маман жетіспейді. Қанша біз Астанадан бастап, мына Алматы, Ақтөбе қанша неге бардық? Жоқ. Айтады, государственныйға ешкім барғысы келмейді. Екі баласына ем іздеген Аманжол Түркиядағы орталықтарға жүгінген. Аутизмі бар Алиханды оңалтуға, мұрнында ісі бар Фаризаға ота жасатуға 10 миллион теңге керек. Аманжол қазір халықтан жылу жинап жатыр. Аутизм деген қағазы, мына подтверждающий қағазы. Қазақстанда 109 мыңға жуық баланың мүгедектігі бар. Оның 4 мыңнан астамы Атырауда тіркелген. Бір ай бұрын бұл тізімге Алихан да қосылып, мүгедек статусын алды. Сырқат баламен анасына берілетін 140 мың теңгедей жәрдемақы күнкөрісі қиын отбасына аз да болса көмек. Айнұр Сапарова, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.